күні кеше ғана жарияланған елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың болашаққа бағдар рухани жаңғыру атты үндеуі жер-жерде қызу талқыланып жатыр. Осы тұрғыда үндеуде көтерілген өзекті мәселелерге байланысты бізде әр сала мамандарының пікірін білген болатынбыз. Қарағанды мемлекеттік университетінің ұстазы саясаттанушы Дастан Көшірбаев елбасының бұл үндеуінің дәл уақытылы жолданғанын айтады. Себебі жаһандану кезеңінде ұлт тұрақтылығын сақтап қалу үшін экономикамен қатар халықтың рухани санасына да жаңа үдеріс керек дейді. Жаңағы елбасының осындай идеясы, ұсынып отқан идеясын біздер 25 жыл бойы тостық десек болады. Себебі ел болу үшін бірінші кезекте жаңағыдай рухани жаңғыруымыз, оның ішінде жаңағы рухани құндылықтарымызды көтеру, оларды дәріптеу, оларды бүгінгі заман талаптарына сәйкестендіру маңызды болмақ. Онсыз бірде бір мемлекет болашағын болжап ары қарай дами алмайды. Егер біз осы мәңгілік ел болатын болсақ, мәңгілік ел үшін ол өте маңызды. Елбасы кезекті үндеуінде көптен бері халық арасында талқыланып жүрген латын қарпіне көшіру мәселесінде айтып өтті. Онда біз бұл әліпбиге көшуге тәуелсіздік алғалы бері дайындалып келдік. Енді нақты іске кірісуіміз керек делінген. Біз бұл тақырып төңірегінде қарағандылық тіл мамандарында сөзге тартқан болатынбыз. Сан жылдық тәжірибесі бар тіл маманының ұстазы Бектұрсын Халиев латын қарпінің елімізге аларынан берері көп дейді. Латын әліпбиі бізге не береді? Латын әліпбиі жалпы мына түркітектес халықтардың барлығын басын ортақтастыратын жазу ретінде біз қабылдаймыз. Сосын мына қазақ тіліне тән дыбыстарды латын графикасымен бергенде де бізге жеңілірек болар еді. Әсіресе өзге ұлт өкілдері мына қазақ тілін үйренуде осы әліпбидің тиімді жақтарын айта кетуімізге болады. Сосын мына дүниенің төрт бұрышына сарыдай шашылып кеткен қазақ баласының басын біріктіретін бірден бір фактор ретінде де осы жазуды алуымызға болады. Елбасымыздың үндеуіне байланысты пікір білдірген қарағандылық саясат тіл саласының мамандары бұл рухани жаңғыру бастамасы жаһандық үдеріске төтеп беретін бірден бір батыл шешім екендігін айтады. Жанайдар Майкин, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.